Тоқаев Алматыға келіп тағы да сөз сөйлеп отыр. Басқа тілдің бәрін білуіміз керек, жаңағыдай қазақ тілімен шектеліп қоймайық деп. Оған дейін неге Ресейге барып Путинмен кездескенде орыс тілін дамыту туралы арнайы ұйымды жаңағыдай құруды ұсынды Тоқаев. Орыс тілінің мәселесін алға қоятындығы біздің Мәскеуден әлі де тәуелді екенімізді көрсете ме? Мен енді білмеймін, біреулер айтады, бұл Путинге жарамсақтану шығар, бұл жағы не дейміз, Ресейден қорқу шығар. Кейбіреулер айтады, бұны Путин айтқызып отырған шығар деген мәселе. Менің өз ойымша ондай емес, бұл Тоқаевтың өзінің көзқарасы. Осы уақытқа дейін де бұл кезінде премьер-министр болды, керек десеңіздер, сыртқы істер министрі болды көп жағдайда. Сол уақыттарда да бұның қазақ тіліне деген, мемлекеттік тілге деген негативті көзқарасын біз көргенбіз. Бұл бағытта бірдеме жасаймын деген адам емес екенін біз білеміз. Сондықтан мен одан онша көп күткен жоқпын бұл бағытта. Сондықтан айтылып жатқандардың басқа нәрсенің әсері емес, бұл өзінің ниеті, бұл өзінің көзқарасы, бұл өзінің позициясы. Енді президент болғаннан кейін әрине бірдеме айту керек. Сондықтан бұның әуел кезде жақсы бір-екі сөз айтты. Қазақ тілі ұлтаралық қатынас тіліне айналу керек деген мәселені айтты. Алғашқы несінде президенттік сайлау алды бағдарламасында 19 жыл мен қарап шықтым. Сол уақыттарда қазақ тілінен бастау керек деген сөз айтты. Бірақ айналып келеді, орыс тілімен екеуі қатар болсын, бәріміз көп тілді білейік деген сияқты келеді. Және сіз байқайсыз ба, бұл сөздердің бәрі қазақ тілді қауымға айтылатын сияқты. Неге орыс тілді қауымға айтпайды? Кешіріңіздер, көп тілді білуіміз керек деп. Оларға айтпайды да, олар өмір бойы бір тілді біледі, және сол бір тілде қалды осы 30 жылдың ішінде. Ең болмаса өздерінің өмір сүріп тұрған елдерінің тілдерін білмейді. Неге соларға қаттырақ айтпайды жағы? Ең болмаса барлық тілді білулерін керек қой. Тек қана орыс тілі емес, қазақ тілін білу керек қой. Бізге айтады қазақ тілдерге. Қазақ тілімен ғана қалмайық, орыс тілін білу керек қой дейді да, екінші жағын айтпайды. Бұл екіжүзділіктің бір белгісі.